Ассалаумағалейкум, қалдарыңыз қалай? Бүгін қаңтардың 24-і, Астана, далада 40 градус аяз. Өшін біздің тауықтар кішкене жем шашқам, соны жеп жатыр. Және жұмыртқалап тұр. Жоқ екен. Так, тауық қорадағы градус төмендік бітті. Короче, 0 градус болып қалды ғой, примерно. 0 градус болып қалды. Аяз деген страшно отыр. И, короче, алдыңғы бір видеоларда айтқан болатын. Кучинский мен Барковский бір тауық бір қораздан қойып, жұмыртқасын алып көрем. В общем, гибрид болады ғой, смесь болады. Сол екеуінен балапан шығарып көру керек болып тұр. Соған міне мынау өзімде қораз. Ян жақтан бір жақсы деген бір Барковский тауықты алып, осы екеуін отдельно қоятын боламыз қора. Сосын мына жерде чисто сол семейский екі кучинский қораз қалады болды. Алла жазса соны істегім келіп тұр. Бүгін бісміллә деп қазір инкубатор жуып тазаласам, бір ертең күндіз ба жұмыртқа салам инкубаторға. Сосын ақырындап балапан шығаруға әрекет жасаймыз. Мұнда Барковский бізде бұларда жұмыртқалап қойыпты. Так, мұнда жоқ. Ана екеуі жатыр, жұмыртқалауға тоже. Жалпы осындай. Кучинский, Барковский деген екеуі де жұмыртқалай береді екен қатты аязда да, қатты суық болса да. Главное, жемі дұрыс болса болды. Жалпы осы біздегі бүгінгі тауық қораның жағдайы. Сол сіздермен просто қандай болып жатыр аязда деген сияқты. Соған салған видеоға. И бүгін өткенде істеген заттарға доставка істейміз. И инкубаторды осылай жуып тазалап қойдым. Алла жазса бүгін или ертең жұмыртқа салам. Менде осындай обычный несушка деген инкубатор. Осымен шығаратын боламыз.